Шымкенттегі әскери бөлімде борышын өтеп жүрген сарбаз жындыханадан бірақ шықты. Самрат анасымен кездескеннен кейін мінез-құлқы өзгерді дейді басшылар. Сіз не дейсіз? Сол 360 градусқа өзгеріп кетті. Мынандай дүниеде өлең шығарғанда бәріміз де өлең шығара аламыз. Но бірақ сапта тұрып өлең айтпаймыз ғой. Сіз ол күні контрактіге қал деп айттым дедіңіз ғой жаңа. Мен дұрыс соны мойындаттым. Сонда ол анандай болып тұрған адамды сіз қалай контрактіге қал деп айтасыз? Любой дәрігер под вопросом қояды. Бір көргенде ол бірден диагноз қоюға хақысы жоқ. Кімнен қорқасыз? Білмеймін оны. Жалпы кішкене үркіп жүретін өзі. Ақша сау жіберіңізші. Қате ақша сау жіберіп, тағы мен жұмысымды алар да біледі. 9 айда үйдегілерден ақша сұраған кезім болды ма? Болды. Не себепті? Көреміз. Бүгін 19:00-де.